Отансыз адам, ормансыз бұлбұл. Ал сол отанды қалай қорғау керектігін білсек, онда болашағымыз бекем болады. Бүгін Астанада 9 мамыр мерекесіне орай отан қорғаушылар ескерткішіне гүл шоғын қойған мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев осылай деді. Бұдан 67 жыл бұрын келген жеңіс миллиондаған адамның ерен ерлігі мен қайтпас қайсарлығының арқасында жетті. Ендеше оны қастер тұтып есте сақтау бүгінгі келер ұрпақтың қасиетті борышы. Кешегі бозбала, бүгінгі қария ардагерлер ұдайы мемлекет назарында, деді президент. Отан жолында бақилық болған боздақтарды еске алу рәсімінен Әуесбайдың қанаты. Бүгінде олар шинель орнына ақшапан киді, қару орнына орден медаль тағынды. Әскери әнді бейбіт күннің әнұранына ауыстырды. Қатары сиреп бара жатқан қарттар қазір бейбіт елде қаз қатар тұрып тізілді. Аспаның ашық болсын деген ақпатаны соғыс қасіретін көрген қариялар көп айтады. Ақсақалдар сонысымен де бақытты, халық қаһарманы да бақытты. Майданда тұтас батальонды билеген бүгінгі армия генералы тәуелсіз Қазақстанның қорғаныс министрлігін басқарды. Яки екі дәуірде де аттан түспеді. 1942 жылы 18 жастағы бозбала Сағадат қандастарының майдандағы көзсіз ерлігін ерекше бөле жарады қазірде. Қазақтар қалай соғысты болды? Оны баяғыда үкіметтің «Правда» деген газеті болатын, ЦК КПСС. Сонда не қалай қазақтар соғысып отыр, қалай қазақтар жақсы деп мақтап баяғыда статья шыққан. Олғал басқа республикаларға ондай статья шыққан жоқ. Отан үшін отқа түсіп күймеген қарияларды құрмет тұтып ардақтау әрдайым мемлекеттің мойнында. Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев отан қорғаушылар ескерткішіне тағзым етті. Президент сөзінің тоғытері мынау: отанды қалай қорғау керегін есте сақтар болсақ, онда болашағымыз бекем болады. Жеңімпаз аталар мен әкелердің перзенттеріміз, олардың жеңістерінің арқасында біз бақытты өмір сүрудеміз. Армандаймыз, қалағанымызды істейміз, балаларымызды тәрбиелейміз. Сондықтан да ардагерлерге зор құрмет. Мемлекет зейнетақысында беріп, үйінде беріп, машинесінде беріп жатыр. Бірақ оларға бүгінгі керегі адами көмек, жанында болу, әңгімелесу, көмек жасау. Үйіне жатып қалғандар да бар, тамағына келмейтіндер де бар. Үйін жинасуға, жанында болуға адами көмек көрсетіп, көңіл бөлу керек деп санаймын. Майданда ерлік көрсеткендерден бөлек, тылда тынымсыз еңбек еткендері де бір қауым. Жеңісті жақындатуға олардың да қосқан үлесі өлшеусіз. Тылдағылардың төккен тері ерліктің ескерткішіндей жадымызда. Барлығы бүгін бір жасап қалды. Күннен күнге үйден ұзап шығуы қиындап бара жатқан қарттар елбасымен жүздесті, қауқылдасып көрісті, аманшылық сұрасты. Бабагер екімен егін ордық, шөп шаптық, қол жұмыс қойғалған. Еңбегіміз ала кеткен жоқ. Соғыстағы кісілер қан көрсе, біз қан көрмесек те соғыстағы ардагерлер секілді біз де сондай жұмыс істедік күн үстінде. Барлық тапқан табысымызды соғысқа жібердік. Менің мамандығым мұғалім, математика, физика, астрономия деп білдім. Сол жастарды тәрбиелеуге күш жұмсадық, білімімізді бердік. Жас 89-ға келгеннің өзіне қуанамыз, тәубе дейміз. Ал енді бұны көрмегендер де бар. Бүкіл әлем 50 миллионнан астам адамынан айырылды. Уақыт өткен сайын адамзат тарихының осы қайғылы беттерін барынша терең түсінесің деген мемлекет басшысы ақсақалдарға амандық тілеп ақбаталарын алды. Дәстүрлі әскери дастарханнан дәм татып, майдан тақырыбындағы әндер тыңдады. Соғысқа қазақ жерінен 1,800,000 сарбаз аттанды. Олардың жартысы елге оралған жоқ. Олар сол тұста дәл осы сияқты бота тірсек бозбала еді. Үйленем деді, шаңырақ құрам деді, артында ұрпақ қалдырам деді. Әттең бұл армандары орындалған жоқ. Ендеше 9 мамыр бұл ең алдымен сол бозбала боздақтардың рухына тағзым етудің қасиетті қастерлі азалы күні. Баба ерлігі балаға өнеге, жас ұрпаққа отаншылдық рухты сіңдірудің ұтымды тәсілін мемлекет басшысы айтты. 9 мамыр күні жақындағанда әр ата-ана өз перзентін ескерткіштерге апарып, гүл шоқтарын қойғаны ғанибет. Одан қалды мұражайдағы жәдігерлермен танысып, жауынгерлер ерлігін санаға сіңірген абзал. Ата даңқы ұрпаққа ұлағат. Мұны Дианадай жеткіншекте жақсы ұғынады. 96 Қазақ кеңес одағының батыр атағын алды. Олар Бажан Момышұлы, Талғат Белгелдинов, Мәншік Мәментова, Алия Молдағұлова және тағы басқалары.
9 мамыр бұл мереке ғана емес, бұл ауыр еңбек, бұл халықтың батырлығы, біздің парызымыз. Әуесбайдың қанаты Жасұлан Жақсай, Қайрат Ізбасар, Ұлттық арна.